көбейтудің үлестірімділік қасиетін пайдаланып ең үлкен ортақ бөлгішті жақша сыртына шығарыңыз дейді екен сонымен біздің өрнегіміз 35 қосылған елу сонымен 35 және елу сандарының ең үлкен ортақ бөлгіші ол қандай екен яғни осы екі санға да бөлінетін ең үлкен сан қандай Ендіше 35 санын біз былай деп қарастырсақ болады 35 саны ол бізде 5 бен, 7 жетінің көбейтіндісі Ал 50 дегенimiz, ол бізде 5 пен 10 сандарының көбейткіші деп жазсақ болады. Осылайша көріп тұрғаныңыздай, 5 саны осы 35 пен 50 сандарының ең үлкен ортақ бөлігіші болып тұр. Немесе басқаша айтқанда, ортақ көбейткіші деп те қарастырсақ болады. Сонымен 35 санын біз 5 көбетилген 7, ал 50 санын 5 көбетилген 10 деп жазып аламыз. Әрине, екеуінің арасына қосу амалын жазып қоямыз. Ал енді ең үлкен ортақ бөлгішті жақшаның сыртына шығарамыз. Яғни 5 санын жақшаның сыртына шығарып жібердік. Сол сәтте бізде 5, ал жақшаның ішінде мына жерде 35-ті 5-ке бөлгенде біз тек 7 саны мен қаламыз. Сол кезде біз 7-ні жазып қоямыз. Ал екінші көбейтінде де бізде тек 10 саны ғана қалады. Яғни біз қазір көбейтудің үлестірimliк қасиетін кері амал жасадық. Яғни 35 50 дегенimiz ол бізде 5 жақшаның ішінде 7 қосылған 10 деп жазсақ болады келесі мысалымызда 75 қосылған 20 санды өрнегінің ең үлкен ортақ бөлгішін жақшаның сыртына шығаруымыз керекпіз ал ендеше осы өрнегімізді барынша тез есептеп көрек. сонымен 75 және 20 сандарының ең үлкен ортақ бөлгіші ол бізде 5 саны деп көрек. яғни 5 жақшаның ішінде бізде жетпіс бесті беске бөлгенде бізде 15 болады қосылған ал 20-ны жиырманы беске бөлсек ол бізде төрт саны болады бір тексеріп жіберейік жақшаның ішіндегі 15 және төрт сандарының ортақ бөлгіші жоқ ендеше бұл бізде дұрыс деп қабылдасақ болады яғни көбейтудің үлестірімділік қасиеті бойынша тексерсек бесті он беске көбейтсек қайта бізде 75 шығады бесті төртке көбейтсек бізде қайта жиырма пайда болады